Журналист бал арасы тәрізді. Ақиқат іздеп, бармайтын жері баспайтын тауы, ашпайтын есігі қалмайды. Осынау қиынымен қызығы қатар жүретін күрделі мамандықты таңдаған тілшілік-тіршілік айдарының кезекті кейіпкері Раушан Сайлауқызы. Әріптесіміз ортамызда жуырға ғана келсе де, ақпарат аламандағы айтулы тақырыптарды қозғап, елеулісін екшеді. Қоғамдағы түйе шешілмей келе жатқан түйткілдерді қалт жібермеді. Нысана қалған кейбір маңызды мәселелердің арасында шешімін тапқандары да болды. Ендеше тізгінді әріптесіміздің өзіне берсек. Бүгін ұлттық арнаға келгеніме тура 4 ай. Мұндағы тілшіге жүктелген жауапкершіліктің ғаламат екенін бірден сезіндім. Маған тапсырылған алғашқы тақырыптардың бірі бүгінде қоғам талқысына түскен қымбатшылық мәселесі болды. Картоп өз-өзінен ғой, қазір 6000 бірдей болып бара жатыр сөзі үшін. Бұрын осы уақыт, былтыр осы уақытта 40 теңгеден алғанбыз. А қазір 120 болып кетті. Бағалары өте қымбат. Екі есе деуге болады. Азық-түлік, дәрі тіпті емдеу бағасында шарттап кеткеніне көз жеткіздім. Бағасын бағандап, дүкендер мен базарлар, емханалар мен дәріханаларды араладым. Салыстырып, сараптап, бұқараның базынасын мінбердегілерге жеткіздім. Үш жерде дәрі шығаруға болады. Сонда соларды дәрі шығарудың себебін ойлау керек. Адам өміріне қауіп төндірген нысандардағы жағдайда назарға ілікті. Теміржол маңындағы апаттардың себеп-салдары ашық тоқ көзінен төнген қауіпті жауапты органдарға жеткізуде қолдан келді. Балалар арасында сколиоз, тіс ішек ауруларының таралуына қоғам назарын аударып, бүгінде қызу талқыға түскен екпенің пайдасы мен зиянын зерттеп көрдім. По нашим исследованиям, порядка 6-7% детей. Біздің көмекке жүгінген мыңнан астам ата-ананың 6-7% балаларының мүгедек болып қалуына осы екпе себепші деп отыр. Бүгінде қоғам дертіне айналған тастандылар тағдыры мені де қатты алаңдатты. Астанадан табылған 4 айлық нәрестенің ата-анасына алғашқылардың бірі болып іздеу салдық. Түн ішінде дала кезген кішкентай Елананың тағдыры да біздің жіті назарымызда болды. Бірақ өкініштісі сол, олар әлі балалар үйінде. Келесі мәселе әділетсіздікке тап болғандардың түйткілі. Той болады деп келісім жасап, мейманхана әкімшісіне алданған халықтың жан айқайын бірден жеткіздік. Нәтижесінде 20 миллионды жымқырған қылмыскер өзінің тиісті жазасын алды. Трансплантация жасатқан науқастардың күнделікті ішетін сапалы дәрісін өзге көшірме дәріге ауыстыру мәселесін де қозғадық. Тілшілердің араласуымен бұл мәселеде өзінің бір жақты шешімін тапты. Получают данный препарат нежелательно. Осы уақытқа дейін орган ауыстырған науқастар түпнұсқа дәріні ішуді жалғастырады. Дәрменсіз жұрттың жан жарасы да біздің назарымызда болды. Ала доптың шебері болғысы келетін аяқсыз баланың арманын жеткізіп өмірге деген құштарлығын көпке үлгі еттік. Жасы келсе де мектепке бара алмай жүрген елордалық балаларды анықтап, олардың білім алуына мүмкіндік бердік. Тағдыр сынына ұшырап, аяғынан айырылған анаға көмектестік. Соның нәтижесінде 43 жасар астаналық әйел туу куәлігі мен мүгедектікке берілетін көмекке ие болды. Күнде жылайтын, далада қалдым, ешкімге керегі жоқ, мен мүгедек, кімге керекпін деп. Бәріңізге көптен көп рахмет. Осы уақытқа дейін көрерменге жол тартқан жүздеген материалдың артында жүздеген қызметкердің еселі еңбегі жатыр. Елді елеңдеткен елеулі тақырыптарды зерттеп, өзекті мәселелерді өз уақытында шешуге қашан да дайынбыз. Ендеше хабарласыңыз.